Амансыздар ма, ардақты әлеумет оңтүстік арнасында тікелей эфирде денсаулық бағдарламасы. Былтыр осы кезде Шымкентте COVID пен пневмониядан 21 дәрігер қайтыс болды. Биылғы пандемия толқыны былтырғыдан үлкен болмаса кіші емес. Басқа-басқа аурудың арасында COVID соғыстың даласында жүрген бірден бір мамандық иелері дәрігерлер. Шепте жүргендердің ең алдымен зардап шегетіні айтпаса да түсінікті болар. Алайда дәрігерлер арасында коронавирус жұқтырғандар өте аз, ал өлім жетім тіркелген жоқ. Оның себебі де жоқ емес сияқты. Биыл 1 ақпаннан бастап вакцина егіле бастады. Ең алдымен медперсоналға салынды 100%. Бұл нені білдіреді? Кер тартпа антиваксерлер емес, факт сөйлесін десеңіз, міне құрғақ факт. Артық алып қосарым жоқ, жай әншейін майсыз дерек. Күні кеше Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан өзінің инстаграм парақшасында осындай жазба қалдырды. Ақиқат осы. Оңтүстік арнасында ендеше денсаулық бағдарламасы осы жағы аптадан бастап жетісіне 3 рет тікелей эфирге шығады. Біздің мақсатта біреу аурудың алдын алып, халыққа сақтану жолын дәрігерлер арқылы жеткізу. Сізді мазалаған сауал болса, әр аптаның дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері сағат 12:30-да денсаулық бағдарламасына хабарласыңыз. Байланыс телефонымыз 53-94-72. Денсаулық зор байлық. Ел тұрғындарына, көрерменге, қазіргі күрделі ахуалға байланысты. Медициналық кеңес беру денсаулық бағдарламасының негізгі мақсаты. Мына тұрғанның бәрін біз сау адам деп айта алмаймыз. Өзіміздің жауапкершілігіміз жоқ. Әлемді екі орап алатын байлығың болса да, оны мұра етіп қалдыратын ұрпағың болмаса, бұл байлықтан не пайда? 70 жастағы қария екен, бала сүйгісі келеді. Мүмкіндігі бар. Бала сүй мәселесіне келген кезде бірінші келіп тексерілетін ол әйел адам. Дәрігерлер тікелей эфир барысында COVID-19 вирусымен, өзге де аурулардан сақтану мен алдын алу шаралары, емдеу тәсілдері туралы нұсқаулық береді. Тікелей эфир уақытында тиісті маманның кеңесін тыңдап, сауал қойып, жауап алыңыз. Сәлематсіз ба? Сізді тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қойыңыз. Ендеше әр аптаның дүйсенбі, сәрсенбі күндері оңтүстік арнасынан денсаулық бағдарламасын көріңіз. Деніңіз сау болсын. Сонымен тікелей эфирде денсаулық бағдарламасы енді бүгінгі ахуалға келсек. Шымкентте эпидемиологиялық жағдайдың күрделілігіне байланысты мобильді бригадаларға шақырту көбейген. Бригадаларға күніне 1000-нан аса шақырту түсуде. Денсаулық сақтау мамандарының айтуынша, қазіргі таңда 39 мемлекеттік және жекеменшік емханада 205 мобильді бригада жұмыс істеуде. Аталған бригада қызметкерлері COVID-19 пневмонияға шалдыққан 7 респираторлық аурудың белгілері бар пациенттерге үйде амбулаториялық емханалық көмек көрсетеді. Сондай-ақ COVID-ке күдікті пациенттерден жедел ПТР тестілеу алады. Қазіргі таңда 2551 науқас үй жағдайында амбулаторлық ем қабылдауда. Қалада жыл басынан бері коронавирус жұқтырғандар 14 мыңдай науқас анықталып отыр. Инфекциялық стационарда коронавирусқа шалдыққан 121 жүкті әйел емделуде. Қауіпті инфекция жұқтырған 6 жүкті әйелдің жағдайы бүгінде ауыр. Ал инфекциялық стационарлардағы жансақтау бөлімінде 171 науқас емделуде. Төсек орын толымдылығы 70%-ға жетіп қалған екен. Сонымен қымбатты көрермен, бүгінгі ахуал дәлі осындай. Әрине, біз денсаулық бағдарламасында үнемі сақтану шараларын назарларыңызға ұсынып отырамыз. Сондықтан да бүгінгі ахуал әрине барлығында ойландырып отыр. Ендеше көкейіңізде сауал болса, мазалаған міндетті түрде бізге хабарласыңыз. Біз тікелей эфирдеміз. 53-94-72 байланыс телефонымыз. Ал енді студиямыздың мейманы Шымкент қаласы Қаратау ауданы санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының
орталығының басшысы Айнур Пернеева келіп отыр. Сәлематсыз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Айнур Амангелдіқызы, егер адам өзін жайсыз сезінсе, дене қызуы көтерілсе, вирус жұқтырдым ау деген адамда өзі бір көкейінде күдік болады ғой. Бұндай адам не істеу керек қалғаш? Адамның көкейінде ондай күдік туатын болса, міндетті түрде өзін жеке оқшаулау керек. Бірінші қатарда адам оқшалану керек. Көпшілік орынға бармау керек. Бетперденді тағып, өзінің аймақтық дәрігері бар. Немесе, қазір жаңа өзіңіз айтып өткендей, ауданымызда бірнеше мобильдік топтар қарастырылған. Әрбір емханада мобильдік топтар бар. Сол мобильдік топты үйге шақыру керек. Олар үйге келгеннен кейін науқастан анализ алып, яғни оның жағдайына байланысты, жаңағы аурушаңдығына қарай, егер оны ауруханаға жатқызу керек болса, жаңағы провизорлық стационарға алып кетеді. Ол жаңағы үйде өзі жеке емдом жасап, өз еркімен емдом жасағандықтан көп жағдайда қайғылы жағдайға әкеп соғып жатады. Яғни ауру асқынып кетеді, ентігу пайда болады. Содан кейін ол адамды құтқарып қалу өте қиын болады. Сол себепті міндетті түрде бірінші жаңағы аймақтық дәрігерге және мобильді топқа звондап хабарласу қажет. Әрине, біз халықты үрейлендіргіміз келмейді, бірақ ахуал осындай. Білесіз, кеше Қазақстанда өлім-жітім өте көбеген. Немесе осы дәл осы ковидтен 90 адам кеше көз жұмған, оның 15-і Шымкент тұрғындары екен, сондықтан да абай болыңыздар дейміз. Жалпы Қаратау ауданы бойынша бүгінгі ахуалға тоқталып өтіңізші, індеттің кең таралмасы үшін қандай іс-шаралар жүргізіп жатырсыздар? Қазіргі таңда біздің ахуалымыз жақсы деп айтуға болмайды. Күніне 140-145 аурушаңдық тіркелуде біздің Қаратау ауданымызға байланысты. Осы жыл басынан бері, яғни COVID аурушаңдығы 4138 жағдай тіркелді біздің ауданымызда. Оның 615-14 жасқа дейінгі балалар. Міне осы аурушаңдықтың бірден бір жаңағы көбеюінің тоқтату мақсаты бұл әрине вакцинация. Қазіргі таңда бізде жаңа Қаратау ауданы бойынша осы халыққа қызмет көрсетуге 9 емхана қарастырылған. Сол емханалардың барлығында вакцинация жеткілікті. Біздің жаңағы бірінші компонентін алған халық бізде 87998 адам, екінші компонентін алғандар 68063 адам қазіргі таңда вакцина алды. Және қазіргі таңдағы біздің тікелей бірінші міндетіміз халыққа санитарлық түсіндіру жұмысын жүргізу, яғни осы коронавирус ауруының таралмауына жаңағы бірден бір біздің қазіргі мақсатымыз осы вакцинаны халықтың барлығы толығымен 80%-ға дейін алу. Қазіргі таңда бізде емханаларда 4 вакцина бар. Спутник, Хаят, Казковид. Осы вакциналардың барлығы жеткілікті. Яғни әр адам өз еркімен өзінің сана-сезіміне жаңағы түсінуіне байланысты бар. Сол вакцинаны салдыру керек. Яғни біздің мынау COVID-тан құтылудың бірден бір жолы жаппай иммунды құру, вакцина салдыру. Түсінікті, бізге хабарласып үлгерген алғашқы көрермен бар екен. Сауалын тыңдайықшы, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Аха, амансыз ба, сауалыңызды қойыңыз. Сауалымыз мынандай, әр кім өз үйінде қалай сақтану керек? Сіздің өз үйін қалай обработка жасап отыру керек үнемі осы жөнінде айтасыз үй жағдайында? Рахмет, хабарласқаныңызға. Рахмет. Әркім, егер ол кісінің жаңағы аурудың кезеңіне байланысты ғой, егер ауру жағдай болмайтын болса, жеңіл түрде өтіп жатқан болса, әр адам өз үйінде оқшалану керек. Бірінші жаңағы қатарда көпшілік орынға бармау керек, бетперде киіп жүру керек, үйге қонақ шақырмау керек. Сосын жаңа күнделікті үйде жаңа проветривание дейміз ғой, терезелерді ашып желдету, сосын яғни өзінің ылғалды тазалау жұмыстарын жүргізіп отыру керек. Сол кезде ғана жаңағы бұл ауруменен адамдар ауырмайды. Енді біз балаларға түсіндіре алмаймыз ғой көбінесе, естің алдына шығып балалар ойнайды. Қазір білесіз, лагерлерде жаңағы арнайы спорт нелерде барлығы жаңағы демалып жатыр, карантиндік талаптарды сақтап. Балаларды қалай сақтаймыз? Балаларды да мынау қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, осы қаулыға сәйкес қаншама карантин талаптары қатаңдағанменен халық тыңдап жатқан жоқ. Көпшілік орындарға барады, жиын тойларға барады, балаларын қасына ертіп алып барады. Міне сол барлық адам бірдей түсініп үйде отыру керек.
балаларды да үйде алып отыру керек. Тем более қазір мынау күннің ыстық кезінде шомылуға шығады балалар. Ол жерде барып шомылады, сосын ол мұздай су ішеді артынан, сонан оның ангинасы шығады, содан ары қарай жаңағы біздің ауруымызға, яғни бұл тұмауға ұқсас ауру ғой, ауруға жалғасып кетіп отырады. Сол себептен әр ата-ананың өзінің жауапкершілігі болу керек. Балаларды үйде ұстау керек, өздері де көпшілік орынға шықпау керек. Әрине, аяғы шығып, деп, доп теуіп, жүгіріп жүрген баланы үйде ұстап қамап отырған қиын, бірақ бұл уақытша науқан шығар. Егер де біз барлығымыз өзімізге, өзіміздің отбасымызға жауапкершілікпен қарайтын болсақ, бұл ауруды әрине жеңуге болады. Солай ғой, бізге хабарласқан келесі бір көрермен бар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз. Кішкентай балаларды садикке жіберу қаншалықты қауіпті, қауіпсіз, осыны білмей отырмын. Рахмет хабарласқаныңызға. Қазіргі таңда балабақшаларда қаулыға сәйкес 15 адамнан 15 баладан асыруға болмайтын топтар ашылған. Әрине, балабақшаларда карантин талаптары сақталып, жаңағы шоғырландыруды болдырмай, сырттан келген адамдарды кіргізбей, 15 балаға дейінгі арақашықты сақтап отырғызып, арақашықты сақтап жаңағы балалардың жатын бөлмелерінде арақашықты сақтап жатқызып, осы қаулыға сәйкес карантин талаптарын сақтайтын болса, ол балалардың ешқандай қауіптілігі жоқ. Бірінші кезекте баланың иммунитетін көтеру керек. Егер бала әлсіз болмайтын болса, жақсы тамақтанатын болса, ол бала ауырмайды. Жаңағы қазір барлық жерде балабақшаларда түсіндіру жұмыстар жүргізілуде. Біздің Қаратау ауданымызға жаңағы қарасты ешқандай сырттан бөгде адам кіргізілмейді. Ол жердің медбикесі бар. Жаңағы күнделікті балалардың келген кезде температурасын өлшейді міндетті түрде. Кірген кезде егер қандай да бір симптомдар болатын болса, баланың мұрны ағып атса, температурасы көтеріліп атса, ондай жағдайда балалар балабақшаға кіргізілмейді. Жаңағы онда сіздер мамандар арнайы барып қадағалап ескертіп отырасыздар ғой. Біз білетінмін, қазір енді бірінші медперсоналдар 100% бізде вакцина алған, иә. Одан кейінгі кезекте білім саласындағы, яғни мамандар, оның ішінде балабақшадағы мамандар да түгелдей бәрі егілген, иә, вакцина алынған, түсіндіру жұмыстары жүргізілген, әлде де түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Ауданымыздағы барлық мекемелерде біздің қызметкерлеріміз санитарлық ағарту жұмыстарын жүргізеді және ары қарай жалғасуда. Ең жаңағы тиімді жолы осы вакцинация алу және сақтану. Сол кезде ғана біз осы ковидтан ковид жеңіп шығамыз деген ой бізде. Әрине, ешкім орынсыз қобалжып даурықпайды ғой. Туған туысынан айырылып жатқаннан кейін кез келгеннің көкейінде күдік болады. COVID-19 вирусы анықталған науқастар жаңағы медицина мамандарының бір ұйғарымын күтпей-ақ, білмей-ақ, өз бетінше үйде отырып емделуге көшкен дәл қазіргі уақытта. Біз ауруханаға баратын болсақ, міндетті түрде ол жерден дұрыс болып шықпаймыз деп, өз бетінше емделуге көшкен. Бұл кісілерге не айтасыздар маман ретінде? Бұл ол халықтың ондай түсінігі дұрыс емес. Яғни бірінші симптом басталған кезде ғана жаңағы әлсіздік болып, қазір мынау үндіш штампы деп айтып жатырмыз ғой. Сол үндіш штампында бұрынғы британдық штампқа қараған кезде әлдеқайда оның инкубационный периоды өте жаңағы жиілеп кеткен, 3-4 күннің арасында тез таралады және оның жұғуы жоғары әлдеқайда, 5-6 адамға дейін жұғады. Сол себептен міндетті түрде ол үйде отырып өзі жаңа қорқып, үркіп, өздігінен ем-дом жасамау керек. Дәрігерге барып көріну керек. Дәрігерге барғаннан кейін сол жерде аймақтық дәрігер өзі көреді, анықтайды. Егер осы ковидқа қатысты бір қандай да бір жаңа күдік болатын болса, ол кісілердің ПЦР тест алынады. Сол себепті асқындырмау керек үйде отырып. Ертең асқынып кеткеннен кейін ол кеш болады. Иә, дельта штамп жаңағы үнемі айтады дәрігерлер. Алдыңғы штамптарға қарағанда өте жұғуы тез, инкубациялық кезеңі тіптен 6-7 күнге ғана созылады екен, иә?
Сондықтан да, бұдан да сақтануымыз керек екен. Ал енді ПТР-тест тапсырған адамнан COVID-19 аурушаңдығы анықталды делік. Әрі қарай ол адамға сіз мамандары не істейді? Отбасына қатысты адамдарға қандай жаңағы талап қоясыздар? ПЦР-тест анықталған жаңағы біздің Қаратау ауданымызда қарасты тұрғын болатын болса, бізге жаңағы оң нәтиже анықталды деген хаттама түскеннен кейін біздің мамандар міндетті түрде сол ошаққа барып қарым-қатынастарды анықтаймыз. Бірінші ретте қарым-қатынастары тығыз қарым-қатынаста болған адамдардың бәрін емханалық жаңағы аймақтық емханаға бақылауға алынады 14 күннің ішіне. Және 14 күн ол кісілер бақылауда болады. Ал нау жаңағы ауырып жатқан науқастың, егер жаңағы оның ағымына қарай аймақтық дәрігер, егер емханаға жатқызу керек, ауруханаға жатқызу керек болса, ауруханаға жатқызады. Ал енді мына қарым-қатынастарға келетін болсақ, ол кісілер міндетті түрде 14 күн үйде оқшауланып, ешқайда шықпай үйде отыру қажет. Бізде қазір өте көп жағдайлар кездесіп жатыр. Мамандар міндетті түрде түсіндіріп, жаңағы 14 күнге оқшаулап, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп кеткеннен кейін олардың арасында симптомы жоқтар да болады ғой. Яғни ол симптомы жоқ адамдар қайта өте жұқтыру қауіптілігі жоғары болады ол кісілерде. Ол кісілер жаңағы тыңдамай қоғамдық тамақтану орындарына, көпшілік орындарға шығып кетіп жатады. Қазір бізде ашық жобасы бар, сол арнайы Айнұр Амангелдіқызы, әрине ашық жобасы жайында айтамыз, бізге хабарласқан көрермен күтіп қалыпты. Сауалын тыңдап өтейікші. Саламатсыз ба? Амансыз ба, көрермен? Жалпы қазірше коронавирус деп айтамыз ғой, соның түрлері болып кетті да. Біреу пневмония дейтінің дельта штамм дейді, одан кейін тағы да бір қандай да тағы да бір түрлері шығып жатыр екен да. Олардың айырмашылығы неде или көбею себебі неде деп сұрасам. Сұрағыңыз кішкене түсініксіздеу болды, дауысыңыз төмендеп кетті мүлдем. Алло. Иә, айта беріңіз. Қазір андай коронавирус дейді, пневмония дейді да. Одан кейін дельта штамм, тағы да бірдеңке штамм дегенді шығып жатыр да. Барлығы бір біріне ұқсас, олардың айырмашылығы неде, олардың сақтануында ерекшелік бола ма? Одан кейін аурудың жаңарып көбейіп кетуіне не себеп? Рахмет хабарласқаныңызға. Жаңа айтып өттік қой, қазіргі таңда бұрынғы британдық штамм емес, үнді штампы анықталып жатыр. Үнді штампының жаңағы аурушаңдық, жаңағы инфекционный периоды бұрынғы 14 күн болатын болса, қазіргі таңда 7 күнге айналған. Және жұқтыруы өте тез жұғады, бір адамның 5-6 адамға дейін жұғады. Бұл үнді штампының айырмашылығы бұрынғы британдық штамптан, бұл жерде бірінші дене-дененің бәрі қақсайды. Және асқазан жолдары ауырады, құсу болады. Іш өту пайда болады, яғни диария пайда болады. Және бұның соңы құлақтың естімеуіне әкеп соғады. Бұрынғы жаңағы COVID-қа қарағанда өте ауыр өтеді. Соған аса көңіл бөлуіміз керек. Сосын қазіргі таңда не деді екінші сұрақты? Басқа жаңағы дүниеден, штамптардан бұның айырмашылығы? Айырмашылығы, вот, айырмашылығы сол ғой. Мысалға бұрын инфекционный кезеңі 14 күн болатын болса, қазіргі таңда бұл үнді штамптың 7 күнге. Ұзақтығы, жолдарында сұрап жатыр ғой, үй жағдайындағы. Үй жағдайындағы сақтану жолдары жаңағы өзі сұрап тұр ғой енді. Бірінші осы халықтың әр адамның өзінің сана сезіміне байланысты ғой. Үй жағдайында отыру керек, оқшалану керек, ешқайда шықпау керек. Мынау карантин талаптарын сақтау керек, бас дәрігердің шығарған қаулысына сәйкес жұмыс жасау керек. Айналып келгенде сол оқшаулану, көпшілікке бармау, үйде отыру. Той жиынды жиыстырып қою ғой, ең бастысы той жиынды, жаңа қонақтан қонаққа жүруді тоқтату керек. Бұл уақытша нәрсе, егер бәріміз атсалысып осы карантин талабын сақтайтын болсақ қана жеңеміз бұл ковидті. Жаңа айттық, дәл қазіргі уақытта тәулігіне 400 адамнан асып кетіп жатыр Шымкент қаласында. Оның басым бөлігі негізі симптоммен түсіп жатыр, ал симптомсыз да адамдар бар, иә. Ол кісілерді үнемі жаңағы үйінде 14 күн бақылау керек, оқшаланып, оны бақылап қадағалап отырасыздар. Бірақ енді жауапкершілік танытпай үйден шығып, жаңағы кафеге барып, мейрамханаға барып, ас ауқат ішіп жүрген азаматтар да бар. Ол кісілерге жаза қандай болады? Қазіргі таңда ондай кісілер өте көп, симптомы жоқ кісілер. Ол кісілерге біздің Қаратау ауданы бойынша жаңағы әрбір қоғамдық тамақтану орнында барлық нысандарда ашық жобасы тіркелген. Сол жаңағы симптомы жоқ адамдар қандай да бір қоғамдық тамақтану орнына баратын болса, олар міндетті түрде ол жерде
қызыл статусқа түседі. Қызыл статусқа түскеннен кейін ол автоматты түрде біздің қалалық департамент басқармамызға түседі. Қызыл статус ал қарым-қатынастағылар сары статусқа түседі. Қызыл статусқа түскендердің тізімі бізге берілгеннен кейін біздің қазіргі таңда Қаратау ауданында 26 адам қызыл статуспен тұр. Оның үшеуіне 425-нің бірінші тармағы бойынша 30 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынды. Ал қалған жаңағы адамдар 14 күн жаңағы инкубационный кезең біткен жоқ, бақылауы біткен жоқ. Олардың барлығына уведомление берілді хабарлама. Яғни сіз осындай 14 күн үйде отырудың кезеңінде сіз ережені бұзып, қоғамдық тамақтану орнына немесе қандай да бір орынға шығып кеткеніңіз бойынша деген хабарлама беріліп қойды. Енді олардың 14 күн бақылауы біткеннен кейін ол кісілерге де 30 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынады. Ал енді мынау қарым-қатынаста болғандар, олар сары статуста тұрады. Олар бір рет мысалы сары статуспен түсті ғой, ол кісілерге ұйғарым беріп ескерту беріледі. Екінші рет тағы да қайталанатын болса, ол кісілерге де 425-нің бірінші тармағы бойынша 30 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынады. Сол себепті 14 күн үйде отыру керек. Үйде отыру керек. Он төрт күннен кейін қайта тест алынады. 12-ші күні қайта тест алынады. Сол жаңағы теріс нәтиже бергеннен кейін ол кісілерге шығуға болады. Түсінікті. Жыл басынан бері мынау карантиндік шаралар өрескел болған. Қанша жаңағы нысанға тексеру жүргізді, қанша айыппұл салынды? Осы жөнінде де мәлімет бере кетсеңіз. Жыл басынан бері бізде әкімшілікпен жаңағы полиция басқармасының қызметкерлерімен бірге қосылған мобильді топ бар. Сол мобильді топтардың жаңағы жүріп бұзушылықтарын анықтауының арқасында ол кісілер бізге баянат алып кеп түсіреді. Сол баянат бізде жыл басынан 505 баянат түсті. Яғни әртүрлі нысандардағы карантин талаптарын сақтамау бойынша сол 505 нысанның барлығына жаңа 425-тің бірінші тармағымен айыппұл салынды. Және бізде мына өрескел бұзған тойханалар, әсіресе жиын тойды өте көп өткізетін тойханалар, не әртүрлі деңгейдегі мерекелік шара өткізетін тойханаларымыз бар. Сол тойханаларымыздың бізде жетеуі сотқа өтті, жеті тойхана, және бір айға жабылды. Әлде де жұмыстар жүргізілуде, жаңағы мобильный топтың анықтап келген баянаттар бойынша айыппұл салынып отырады. Енді қазір Шымкент қаласы қызыл аймақта болғаннан кейін, кезінде енді жасыл сары аймақта кезде шағын ғана тойлар, жиындар өткізуге рұқсат бар еді. Қазір мүлдем мерекеге рұқсат жоқ. Біз мынау мейрамханаларға барамыз ғой, әлі де жаңағы түстің уақытында, кештің уақытында. Бүгінгі талапқа тоқталып өтіңізші, мейрамханалар сағат нешеден нешеге дейін жұмыс істейді. Сенбі жексенбі бізде базарлардың барлығы жабық болады. Мейрамханалар, қоғамдық тамақтану орындары, базарлар барлығы сенбі жексенбі күндері жұмысын тоқтатқан. Қазір қаулыға сәйкес, яғни мынау қазір біз қызыл аймақта тұрғандығымызға байланысты, күнделікті аурушаңдықтың тіркелуінің жоғарылауына байланысты карантин шалаптары күшейтілген. Ал қоғамдық тамақтану орындары кешкі сағат 5-ке дейін жұмыс жасайды. 5-тен кейін егер ашық тұратын болса, жаңағы өзіміздің ауданның мобильне тобы бар, жаңа айтып өткен құрамында әкімшілік пенен полиция қызметкерлері сол кісілер анықтап бізге баянды алып түсіреді. Оның ішінде кинотеатрлардың жұмысы қалай болып жатыр? Енді қоғамдық орын дегеніміз мынау жағы қоғамдық көлік мәселесі де өте күрделі бізде. Қанша бізде мынау кондукторлар, жүргізушілер ескерткенмен де, бірақ әлі де сол маскасын кимей, талапқа көнбей жүргенде қала тұрғындары байқайды. Мен бүгін енді осы денсаулық бағдарламасын жүргізетін болғаннан кейін жолда келе жатып байқадым. Қалада мынау енді жаңағы аялдамаларда тұрған адамдардың бір арасында бір 2-3 ғана адам жаңағы бетперде тағып отыр, қалғанын түгелдей бетперде жоқ. Олар қоғамдық көлікті күтіп тұр, мінейін деп тұр. Қоғамдық көліктерде де әсіресе таңертеңгі кезеңде және түскі кезеңде адамдар өте көп болады. Барынша түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Алайда біздің қала тұрғындарының осындай біздің талаптарды сақтамауына байланысты ғой, қазіргі таңда осы біздің пик болып қызыл аймаққа көтеріліп аурушаңдықтың көбейіп кетуіне бірден бір себеп сол болып тұр. Біздің Шымкент қаласының тұрғындарына айтарым, карантин талаптарын сақтап, яғни бәріміз егу жаңағы салдыратын болсақ, бетперде тағып жүретін болсақ, жиын тойға бармайтын болсақ, үйде оқшауланып отыратын болсақ, әрине біз ковидті жеңеміз. Енді дәрігерлер, мамандар айтады, біздің студияға келген сайын
бірден бір жолы, бірден бір жаңағы тоқтататын жолы бұның вакцина деп. Иә. Жаңа сөзіңіздің басында өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қазір вакцина жетерлік. Иә, жетерлік. Барлық жерде таңғы сағат 8-ден кешкі 10-ға дейін егу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Дегенмен Шымкент қаласы осы егу жұмыстары бойынша бірінші орында екен Қазақстанда. Неге біз қызыл аймақтан шыға алмаймыз? Бізде егіліп жатқандар көп екен. Бізде оңтүстік аймақты білесіз, тойшылық қауымбыз ғой біз. Біздің сосын тұрғындарымыз да салыстырмалы түрде жаңағы миллион халық жатамыз біз. Тұрғындарымыз, халық санымыз өте жоғары. Вакцина салдырған мен де қазіргі таңда бұл бірінші жаңағы дәрігерлер, медицина қызметкерлері, полиция қызметкерлері, мынау жұмыс жасайтын жаңа қызметтегі адамдар салдырған басым көпшілігі. Ал қарапайым халықтың әрі салдырып жатқандығы аз. Сол себептен біз осы жаңағы аурушаңдықтан құталмай отырмыз. Егер біз 80%-ға жететін болсақ, бұл ауру мүлдем жоқ болып кетпейді. Бұл ауруды біз жаңағы төмендете аламыз. Сол қарапайым халық салдыру керек нені вакцинаны. Сол кезде ғана біз осы ауруды жеңеміз. Қазір Шымкент қаласындағы жаңағы емханалар, яғни төсек орындардың 70%-ы қазір толған екен. Бұл өте бір көңілге бір қаяу түсіретіндей жағдай. Оның ішінде бізде аяғы ауыр аналар көп екен. 100-ден асқан. Оның жағы 10-ға жуының жағдайы қазір өте қиын деп бағалап отыр дәрігерлер. Басқа-басқа біз аяғы ауыр келіншектерді қорғауымыз керек шығар, қалай ойлайсыз? Әрине, аяғы ауыр келіншектердің иммунитеті кішкене төмен болып келеді көбінде. Аурушаңдықты жұқтыруы басым болып келеді. Ол аяғы ауыр келіншектердің әрқайсының өзі қазіргі таңда мынау емханалық аймақты дәрігерде бақылауда тұрады ғой. Сол бақылауға дер кезінде бару керек. Дер кезінде жаңағы аймақтық дәрігердің ақыл кеңесін тыңдау керек. Өздігінен жаңағы бірінші кезекте сақтану керек. Бетперде тағып жүру керек. Міне жаңағы қайта айналып келетін бір жаңағы сөз ғой. Сақтық шараларын сақтау керек. Түсінікті. Әрине, жаңағы көп адамда жиналатын жерде бармаған дұрыс. Әрине, бұл жерде енді бізге кәсіпкерлер, мейрамхана егелері ренжуі мүмкін. Жаңағы бұл орындарға көп келмеңдер деп бүгін насихат жүргізгендік емес. Әрине, бұл елде жаңағы бұл жерде бірінші орында денсаулық. Денсаулық. Адамның денсаулығы маңызды. Жаңағы ашықпен қазір қызмет көрсетіп жатырсыздар, иә? Бұл жобаның қызметіне жаңа тоқталдыңыз. Қанша кәсіп орын нысан қазір осы неге тіркелді? Әлі де тіркелмей жұмыс істеп жатқан нысандар бар ма? Қазіргі таңда Қаратау ауданы бойынша 70 нысан ашық жобасына тіркелді. Сол жаңағы қызыл менен сары статустағы жаңағы түсіп жатқан осы ашық жобасына тіркелген нысандардан түсіп жатыр. Әлі де тіркелмей жатқан нысандар бар, бірақ қазіргі таңда түсіндіру жұмыстар жүргізілуде. Ол жаңағы атамекенге өтініш тастау арқылы тіркеледі. Жаңағы ары қарай жалғасып жатыр, тіркеліп жатыр ашық жобасына. Түсінікті. Бір ауыз сөзбен айтып өтсең, жыл басынан бері карантиндік шараларды қатаң бұзған, талапты орындамай жатқан жаңағы кәсіпкерлерге, нысандарға қанша айыппұл өндірілді бүгінгі таңда? Қазіргі таңда бізде жаңа айтып өттім ғой, сотқа өткен осы карантин талаптарын тыңдамай бірнеше рет талаптарды бұзған біздің 7 қоғамдық тамақтану орны бар. 7 қоғамдық тамақтану орнына да айыппұл салынды және сотқа өткізіліп бір айға жабылды. 425-тің бірінші тармағы бойынша ол кісілерге 230 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынған. Мынау бәріңізге әйгілі, мынау Royal Rose тойханасы бізде бірнеше рет жаңағы карантин талаптарын сақтамай жұмыс жасап, осы соңғы 5 жеке кәсіпкерге 230 айыппұл салынып, 5 рет сотқа өткізіп бір айға жабылды. Түсінікті. Әрине, ірі-ірі мейрамханалардың есігіне құлып салынып жатыр. Бұл неліктен себебі талапты орындамағанның кесірі.
Талап баршамызға ортақ, денсаулық ең бірінші өзіңізге керек, осын естен шығармаңыз. Студиямызға келгеніңізге үлкен рахмет. Әрине, дәл қазіргі уақытта сіздердің де жұмыстарыңыздың қауырт екенін білеміз. Оттан да ауру ертерек жаңағы бізден кетіп, айығып, біздің тұрғындар ортамызға оралсын деген тілек. Қымбатты көрермен, денсаулық бағдарламасы енді әр аптаның дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері тікелей эфирде 12 жарымда эфирге шығатын болады. Сауалдарыңыз бар болса, міндетті түрде бізге хабарласуды ұмытпаңыздар.